Bizim ballarımız öte inabatlı, imanlı, uyatlı, salihalı, namıslı boluğu için şetelde oku şart emes. Nemese sizde ülken lavazımda basçı bolup jumıs isteuiñizde şart emes. Karapayım gana Allah'ın sonday bir jumur bastı pendesimiz barşamız. Bu yerde bizler mınanday nersege mən beruimiz kerek eken. Kaz mısal aytam, artınan kordunlaymız. Vaktisinde bir kazi dep kelet. Kazi degen bizim tilimizde aytkan kezde ol Verkhovny sot. Ülken sot. Sottu bilesizdir. Birey sonday bir kılmızka barat. Sonunda onun ben anıktap, sosun tayarımın bir orup şeşim kabuldaydı. Sonu şariyatı kazi de baytıladı. Kazı. Sol kazilerin biri Allah'ın bergen jalgız kızı bolgan eken, ol kızı boy jetip ösüp kelgen sayın adamlar ol kızın suray bastaptı kolun. Yani lavazında adamlar mı? Köp adamlar kuda bolgıs keledi. Ol zamandan öz sonday. Adamın öz tabiatında bar nese ol. Бірақ жаңа кісі сол адамдардың сұрап атқан балаларын бетеп сыртынан қарап, әйелімен ақылдасып, қызын бергіс келмей деген. Е, қызымыз жас әлі. Кішкене өссін. Болашақта енді жастар бір-бірін танып атса, біздің неміз жоқ қой, әлі баламыз кішкентай деп, бірақ ішкі дүниесінде баланы бергіс келмейді оларға. Өткен олар ойлағандай құдауы емес адамдар. Оның баласы да ондай емес. Бірақ әйел екеу ақылдасып, сол жалғыз қызына күйеу бала іздейді екен бұлар. Өткен Алланың берген жалғыз ұрпағы ертен бұлардың ұрпағын жалғастыратын сол ғой. Сол иманды әтер сондай бір жақсы күйеу бала Алладан сұрап, сол күйеу баламыздан арғы немерелеріміз сүйтіп біздің ұрпағымыз жалғасса екен деп Алладан сұрап жүреді екен. Күндердің күнінде сол демалыс күні өзінің анау біздің тілмен айтқан кезде дача дейміз ғой енді қазір. Сол қаланың сыртында өзінің демалатын бақшасы бар деп келеді. Сол бақшасына демалайын деп барған екен. Сол жерде Мубарак деген жігіт болған. Сол неге қарайды ол? Бау-бақшаның шөбін шабады, суына қарайды, қарауылдайды. Кәдімгі қарапайым сол жерде жұмыскер. Сөйтіп жаңағы қази келіп Мубарак айтыпты: "Мен бүгін бір жақсылап демалайын деп арнайы келдім. Бір жақсы жемістердің әдемісі, тәттілерін алып кел. Бір демалып осы жерде бір әңгімелесейін сенімен" деп. Жарайды, барып үлкен табақта көп жаңада жемістер алып келіпті. Сөйтіп жаңа қази әңгімелесіп отырып жеп қараса, піспеген жүзім алып келген, піспеген алмұрт алып келген, дәмі жоқ, сондай нәрселер алып келіпті. Сөйтіп жаңа қази айтып, "Сен не алып келгенсің бұл жерге? Мен саған піскен әдемісін алып кел деп айттым ғой" десе, жаңа жігіт айтады дейді: "Айып етпеңіз, сіздің бақшаңызда қайсысы піскен, қайсысын піспеген мен қайдан білемін" дейді. Жаңа кісі айтып, "Сен қалай білемін дейсіз? Сен мына жерде жұмыс істеп жатқан неше жыл болды?" Осынша жыл болды, көп жыл болған. "Е, сен осынша жылдан бері не, бақшада қайсысы тәтті екен білмейсің ба" десе, "Жоқ, білмеймін" дейді. "Қалай білмейсің" десе, "Мен осынша жылдан бері сіздің бір жемісіңізді жеген емеспін. Сіз мен жұмыс қалған кезде не деп айтқансыз? Мынаның арам шөбін шабасын, бау бақшаға қарайсын, суғарасын, сол ғана сіз соған ғана мен ақша төлеп отырдыңыз. Мен сол үшін ғана жұмысқа кіргем. Сіз айтқан емессіз маған, жемісті жеп тұрсаң болады" деп айтпағансыз. "Мен де оны сұрамағам." Сөзде бар ана қази үндемей, "А, жарайды" деп қоштасып үйіне барып әйеліне айтты: "Біздің күйеу бала бақшада жүр екен" деп айтады дейді. "Біз оны қаладан іздеп жүрсек, біздің күйеу бала, күйеу баламыз далада екен" деп айтады дейді. Сөйтіп әйелі екеуі ақылдасып, сол балаға қызын беретіндігін жайында шешім қабылдайды. Әйеліне де рахметті сол жерде, күйеуіне итаат етіп, "Қызымызды сондайға береміз" деп айтқан жоқ дейді. Сіз солай деп айтқан болсаңыз, онда ол жақсы екен деп әйелді күйеуін қоштап кетті дейді. Қараңыз, сөйтіп енді барып біреуге қызыңды аласың ба деп айта алмайды ғой, белгілі нәрсе ғой. Араға адамдарды салып, сондай сөз айтқыздырып, "Сен соны адам, өте жақсы адам, соның бойжеткен қызы бар. Егер сен бір ауыз айт десең, біз айтамыз, араға түсеміз, ол қызын саған береді" деген секілді айтқыздырып, сөйтіп қызын бергізіп, некелерін қиғызып, жаңағы Мубарак деген жігітке қызын береді. Кім берді? Қази. Е? Арада бірнеше күн уақыт өткеннен кейін жаңағы қызы келіп үйіне келіп анасын айтты дейді: "Мені қандай жігітке бергесіздер? Не болды" десе, "Біз неше күннен бері бір бөлмеде жатқанымызбен екі төсекте ұйықтаймыз.
ana күйеу балалар мен жақындамайды. Қандай өзі? Деп осында сөз айтты дейді қызы анасына. Анасы да бірден ашуланбай, жақсы әкең келсін, әкем ақылысамыз деп қоя салды дейді. Әкесі келгеннен кейін ақырында айтыпты. Қызың сондай деп атыр. Сен күйеу баламен сөйлес, қалай болды деп. Кейін күйеу баласын шақырып алып, жаңа кісі кішкене ашуға беріліп сөздер айтты. Сен сондай бір бойыңда кемшілік болса, сен айтпайсың ба? Біз саған сенген едік қой. Біз енді ұят болдық халықтың алдында деген сөз көп сөздер айтылды ғой ол жерде. Жаңа жігіт те сабырлықпен тыңдап болған екен айтқан екен. Мен сіздер айтқандай ондай емеспін, Құдай сақтасын. Мен Құдайға шүкір денім сау, бүткіл мүшем аман. Ондай менде проблема жоқ деп айтады дейді. Бірақ сіз халықтың адамы, сондай бір қази жұмыс атқарғандықтан кейбір адамдар өзінің шаруасын тындыру үшін мынау менен саған хадия деп күмәнді нәрсені берген болуы мүмкін. Сіз сол күмәнді нәрсемен қызыңызды осының бешін тамақтандырып келдіңіз. Мен мамандардан естіген едім. Адам өзінің адал еңбегімен 40 күн қызды тамақтандыратын болса, оның денесіндегі қаны тазарады деп айтқан еді ұстаздарымыз. Уайымдамаңыз қызыңызды. Қазір өзімнің адал ақшамен бағып алатын 40 күннен кейін бастайын дейді ғой әңгімемді. Сол кезде ана кісі одан бетер жас көріп кетті күйеу баласын. Ойбай балам айып етпе, сендердің ондай араласу ойымызда болған жоқ отбасыларында. Болды, бұдан кейін сөйлемейміз енді. Болды, ұстаздар не айтқан болса соны істей бер деп жаңағы атасы ырза болған екен. Сол екеуінен жаңағы Мұбарак пен Қазидің қызынан дүниеге Абдулла ибн Мұбарак деген бала дүниеге келген. Абдулла ибн Мұбарак деген ғалымның өмір баянын қарайтын болсаңыздар, Ахлусуннәл жамағатта ғұламалардың ішінде өте салмақты ғалым. Ғұламалар көпшілігі бір мәселеге тоқталмай айтса, Абдулла ибн Мұбарак бір нәрсе айтса, көпшілігі соған тоқтап кететін болған. Өте сондай беделді, сондай ғалым туылған. Енді қарап отырсақ, оның әкесі кім екен? Жай қарапайым кім болып шықты? Қарапайым біреудің бақшасын қарап жүрген садовник дейміз ба, білмеймін. Қарапайым әйтеу жалдамалы жүрген жұмыскер деп айтасыз ба? Қалай айтсаңыз да сондай адам болған. Ешқандай бір мансабы жоқ, лауазымы жоқ. Бірақ одан кім туылды? Тахва Абдулла деген ғалым туылған. Құрметті жақсылар, міне біздер қасиетті Рамазан айында осындай бір амалдарды үйрендік. Біздің балаларымыз, бәріміз Алладан тілейтініміз сол, салихалы болса екен, осы балаларымыз әтер көзіміздің нұры болса екен, етін ақыретте Алланың алдында жүзіміз жарық болып, басымызға пайғамбар әлейхиссалам айтқандай күннен де жарық болған нұрлы тәжіні кигізсе екен деп Алладан сұраймыз. Сұрау жақсы нәрсе, бірақ онымен бірге қоса не істеуіміз керек екен бауырлар? Онымен қоса біздер жаңағыдай балаларымыздың жеп жатқан несіне мән беруіміз керек екен, тамағына мән беру керек екен. Міне Рамазан айында біз нәфақаға қатты көңіл бөлдік. Басқа айларда да күмәнді нәрсеге жоламау керек екен. Өткенде күмәнді нәрсені жайында айтқан пайғамбарым, бұл күмәнді деген бір малшы, қойшы дейміз ба? Малын бағып жүр, бірақ егіннің жанында бағып жүр малын. Жаңа қой жайылып жүрген жерінің анандай жерде егін, біреудің егіні егіліп тұр. Сіздің малыңыз хадисте келгендей сол граница дейміз ғой енді, сол жерде жайылып жүр. Қас қағым сәтте малыңыз неге кіріп кетуі мүмкін? Ана біреудің егініне. Пайғамбарым күмәнді осылай түсіндірген. Күмәнді өте сондай бір қиын сәтте тұратын шегіра деп айтқанда, сәл байқамасаң араңға кіріп кетесің сен. Өте қиын мәселе. Сол үшін кім күмәнді нәрседен тастайса, ол адам өзінің дінін сақтаған екен деп осындай мақтаған хадистер бар пайғамбар әлейхиссалам. Міне құрметті жақсылар, біздер кез келген күмәнді нәрседен не істеуіміз керек екен? Сақтану керек екен. Әл-Марва компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.